Қайырлы күн, құрметті қандастар. Бүгін мен біраз Фейсбуктағы достарымның сұрақтарына жауап беруге шештім. Көптеген жалақыда, үкімет қызметінде істеп жүргендер осы кәсіп бастап, өзін-өзі тәуелсіз болып жүрген адамдарға қатты қызғамын, қолымды бір сілтеп тастап кетейін десем, қорқамын, әйтеуір бір нәрсе жібермей тұрады дейді. Сонымен кәсіп бастауға ең басты үш кедергі жайлы әңгіме болмақ. Ең бірінші кедергі әрине ол санадағы қорқыныш. Мына Совет өкіметі деген 70 жылдық социальный лагерді бізді өкімет сені өлтірмейді, бір жақсы жерден жұмыс істе, жақсы жалақыға тұрып ал деген сана біздің 4-5 ұрпаққа берілді. Жасыратын жоқ. Қазіргі 50-ден асқан үлкен кісілердің бәрі балаларына бір жақсы мамандық алды, бір жерге жұмысқа тұрып ал, жалақы істе, бастығың айтқан шықпа деп үйретеді. Ол қайдан келді? Оны осы сұрақтарға жауап іздемеген қазақ жоқ шығар. Соған көп жылдар бойы жауап іздеген қазақтың бірі менмін. Мына бір қысқа роликті, бірге жайлы психология роликті көрсеңіздер, көптеген сұрақтарға жауап алатын боласыздар. Для тренировки блок нужна стеклянная банка и крышка. Блок помещают внутрь банки и закрывают ее. Затем оставляют на 3 дня. Когда же банка открывается, ни одна блоха не может выпрыгнуть из нее. На самом деле, блоки никогда уже не смогут прыгнуть выше уровня, установленного им крышкой. Их поведение теперь неизменно до конца жизни. И даже при размножении их потомство будет следовать их примеру. Выйдите из круга и живите, не ограничивая себя воображаемой крышкой. Сонымен, осы санадағы қорқыныштан қалай алып тастауға болады? Ол оңай нәрсе емес. Ол әбден біздің анау 4-5 атамыздан берілген құлдық сананы шығарып тастау қиынның қиын шаруасы. Бірақ өзіне жарқын өмір іздеген, табыс іздейтін адам оны шығарып тастауға, шын ниеттенсе шығарып тастауға болады. Менің айтатын кеңесім, ең бірінші кино көріңіздер. Мүмкін сізге қызық болып естілер, бірақ кино көріңіздер деп айтамын. Қандай кинолар? Жазып алыңыздар. Военный ныряльщик интернетте бар. Непокоренные, в погоне за счастьем, тинейджер на миллиард. Осы сияқты мотивационный кинолар өте көп. Әсіресе осы киноны бір рет, екі рет көріп, санадан өткізіңіздер. Сонда көресіздер, тура өзіңіз сияқты адамдардың қандай қиналып жетістікке жеткенін. Соның орнына өзіңізді қоя аласыздар. Екіншісі, мотивационный роликтер өте керемет көп. Мысалы, екі аяқ, екі қолы жоқ, бір атақты американец Вуйчич деген бар. Сол жайлы роликтер, және де как избавиться от страха, как избавиться от лени, мотивационный ролик деп интернетке жазсаңыз, керемет көп роликтер бар, жүздеген. Соны күнделікті көруге әдетке айналдыңыздар. Ақырын сіздің санаңызға кіріп, сізге сенімділік туғыза бастайды. Сонан кейін тегін мастер-класстар керемет көп. Мотивационный тегін мастер-класстар. Анау Норбектен бастап, Аляудинов бар, Яновский бар, Брайан Трейси бар, орысшаға аударылған мотивационный мастер-класстар. Мен де өткізіп жүрген мастер-класстар. Және де көптеген осы мастер-класстарды көруге, кино көргеннің орнына, сериал көргеннің орнына, басқа жұмыспен айналғанның орнына осы мотивационный роликтерді көрумен айналсыңыз. Төртінші жолы. Осылай бір өмірде қиындықтарды жеңіп, еңбек табысқа жеткен кәсіпкерлердің өмірбаянын оқыңыздар. Естеріңізді сақтап алыңыздар. Бірінші, Ли Якока, карьера менеджері, интернетте тегін. Канасуки Мацуцитидің өмір жолдары, Жапонның керемет бір менеджері жайлы. Сонан кейін Тони Шейн, доставляя людям счастье. Осындай кітаптар, жүздеген кітаптар бар. Ең мен өзім оқыған, ең жақсы дегендерін сіздерге айтып отырмын. Осы мен айтқан шараларды істесеңіз, ерінбей уақыт тауып, бір айдың ішінде сіздің санаңыздағы қорқыныш кетіп, сізге бір сенімділік пайдалы бола бастайды. Екінші кедергі, нөмір екінші кедергі, неден бастаймын? Қандай бизнеспен айналыссам болам? Қалай бастаймын деген сұраққа жауап бере алмау, болмаса жолын білмеу. Көптеген адамдар
суға қойып кеткендей болып, тәуекелшіл болып бизнесті бастап кетеді. Бірақ өкінішке қарай соның 90-95% сәтсіздікке ұрынып банкрот болып жатады. Бірақ әдетте Олимпиадаға барған сіздер 5-6 чемпион алған адамдарды ғана танисыздар, қалған 150 адамды танымайсыздар. Сол сияқты кім бизнесте жолы болып жетістікке жетті, ол халықтың назарында, олар туралы айтылады, олар туралы жазылады, ол туралы біледі. Ал жеңілген, сәті болмаған, банкротқа ұшыраған адамдар ол да елге айта бермейді, оны да ешкім білмейді. Сондықтан осындай қателік ұрынбас үшін ең бірінші қандай сіздерге мен кеңес беретін едім. Өзіңіз таңдап алған кәсіп, мысалы бір саудамен айналысқыңыз келді ма, бір қызмет түрімен айналысқыңыз келді ма, мысалы фотоға түсіру ма, видеоға түсіру ма, шаш тараз ба, тағы қандай, мысалы бухгалтерский курс ашу ма деген сияқты түрлі қызмет түрін. Болмаса бір нәрсе өндіргіңіз келді, айталық. Бір айран өндіргіңіз келді, бір аяқ киім, бір тігімен айналысқыңыз келді, мал өсіргіңіз келді, қандай кәсіппен айналысқыңыз келеді, сол мекемені тауып алып, соған кемінде бір 3 ай, 4 ай, жарты жыл жұмысқа тұру. Сол жерде кәсіптің қыр-сырын қалай жасап, қалай өндіріп екенін ғана үйреніп қалмай, оны қалай жарнамалау керек, клиентпен қалай жұмыс істеу керек, телефонмен қалай сөйлесу керек, есеп-қисапты қалай жолға қою керек, барлық қыр-сырын жықпыл-жықпырын істеп, бір жерде ғана істемей, әрбір саласында істеп шыққаннан кейін, өзіңіздің қожайыңызға айтасыз, кешіріңіз, енді мен өз кәсібімді ашамын деп. Ода тұрған ешқандай ұят жоқ. Жұмыстың қыр-сырын үйреніп алу. Плюсы, ақша шығармай, жұмысты ішінен біліп аласыз. Минусы, әрине, сіз өзіңіз тура таңдап алған кәсіп сияқты кәсіпорынды таба қою, және өзіңіздің мөлшерінде шағын кәсіп таба қою қиындау, уақыт көбірек кетеді. Екіншісі, закон малого начала. Негізгі закон фермі деп айтады. Сіз бірден, мысалы, бір көкөніс сексеңіз, ол 2 айда өсіп шықпайды. Оған 5 айда өссе, 5 айда өсу керек. Алмағашта 1 жылда өнім бере қоймайды. Бұзау 1 жылда сиыр болып кете қоймайды. Сондықтан бір осындай заңдылық сақтап, өзіңіз бір кішкенеден ғана бастайсыз. Азын-аулақ қаржыдан, бір $500, $1000 алып жинақтап, содан бастап, содан кейін ақырындап, сонымен қатар білім жинайсыз. Жарнаманы қалай жасыру керек, мынаның көлемін қалай өсіру керек, интернетті қалай пайдалану керек, қаржыны қалай есептеу керек деген сияқты, мысалы білмейтін нәрсеңізді интернетке жазсаңыз, мысалы финансы менеджмент десеңіз, финансы менеджмент шығады, өндіріп жатқан нәрсеңізді қалай өндіру керек десеңіз, сондай жүздеген, мыңдаған, өкінішке қарай тек орыс тілінде информацияны жинайсыз. Плюсы, өз еңбегіңізбен өзіңіз бірден бастап кетесіз. Минусы, көбірек уақытыңыз кетеді. Жетістікке жетуге үшін көп уақытты сарп етуге тура келеді. Үшінші жолы, білетін бір жақсы кеңесші тауып алу. Өзіңізге жаны ашитын досыңыз, туысқаныңыз, қандай да бір осы бизнесті білетін адам болса, содан барып, содан ақыл кеңес алу. Ең дұрысы бизнес тренингке қатынасу. Мысалы, сіз физиканы оқыңыз келсе, барып мұғалімнен оқисыз, да? Шаңғы тебуді, бокс үйренгіңіз келсе, тренерге барасыз. Мысалы, сол сияқты, мысалы, кірпіш қалауды үйренгіңіз келсе, кірпіш қалайтын адамнан барып үйренесіз. Әр кәсіптің өзінің маманы бар, содан барып үйрену керек. Енді бұл жерде мен бизнес бастау өзін жарнамалап тұр деп ойлап қалмаңыздар. Бұдан басқа бизнес тренингтер бар, ресейдік бар, украинанікі бар, Қазақстанда да ашылып жатыр. Жақсы бизнес тренинг таңдап алыңыз. Бірақ ең басты мәселе бизнес тренер теорияны да білу керек, практиканы да білу керек. Және 10 жығылып, 10 тұрған, өзі өмірде банкрот та болып көрген, жетістікте болып көрген адам болу керек, өте тәжірибелі болу керек. Құрғаны бір жерден оқып алғанын ғана айтатын теориялық тренерге барып керек жоқ. Өйткені ондай теорияны сіз интернеттен тегін тауып ала аласыз. Орысша айтады, за одного битого двух небитых дают дейді. Бұның плюсы, тезірек бизнес бастап кетуіңізге тәжірибелі тренермен сіз қателеспей тезірек бастап кете аласыз. Минусы, оған азын-аулақ болсын қаржы шығару керек. Бірақ мен осы жерде айта аламын, бизнес бастаудың соңғы курсымыздағы бастап жатқандар 2 аптаның ішінде салған ақшасын 3 есе қайтарып алды. Павлодардағы бір азаматымыз бізге хабарласты, міне осыдан үйренгенімді пайдаланып едім, 2 аптаның ішінде 200 мың теңге ақша таптым деп. Кеше Балқия деген қарындасымыз 200 мың теңгеге тапсырыс алдым, бір 40-30 мың теңгедей ақша таптым деді 2 аптаның ішінде. Сондықтан тәжірибелі бизнес тренермен қателеспей тезірек нәтижеге жетуге болады. Үшінші кедергі, және бұл ең үлкен кедергі, ең жуан, ең үлкен кедергі, ежі жоқ, ерік жігердің жоқтығы.
Өкінішке қарай адам баласы жаратылған кезде 5%-ында ғана ата бабасынан ерік жігер өзінің тегімен, геносымен беріледі. Өйткені кез келген қоғамды алдыға сүйрейтін 5% адамдар. Өз кішкентай баланы көресіздер, кейбір ерік жігер мықты, жыламайды, бір ойыншығын бермейді, шыдамды, мінез құлқы. Оны ешкім тәрбиелеген жоқ, ата-анасынан осылай болып туды. 7-ші ма, 10-ші ма, 17-ші ма, 70-ші атасынан осындай қасиет оған берілді. Ал енді ондай сізге қасиет ондай берілмесе, не қылу керек? Не болмаса, осылай маған осылай жалқау болып тудым, ерік жігерім жоқ деп, өмір бойы сорлы болып, жаман мінезбен, жалқаулықпен, кедей болып өмір сүру керек. Не ерік жігерді шыңдап, бақыттың жолына шығу керек. Сонымен бақыттың кілті ерік жігерде деп айтатын едім. Мен ғана емес, оны ғалымдар да айтады. Ерік жігер мықты адам бақытты, ерік жігер жоқ адам сорлы. Ерік жігерден құтылу жолы. Ең бірінші саналы түрде бағанағы өзіңнің жалқау екендігіңді мойындай алу керексің. Мен жалқаумын, мен осындай жетістікке жете алмай жүрсем, оған үкімет кінәлі емес, оған премьер-министр кінәлі емес, президент кінәлі емес, мен әкем, шешем, біздің қоғам кінәлі емес, оған менің ерік жігерімнің жоқтығы, менің жалқаулығым кінәлі деп мойындай алу керек саналы түрде. Содан кейін соның жолын іздеу керек. Оның жолын іздеу үшін өзіңді өзің тану керек. Өзіңді өзің танығанда ерік жігердің бәр адамның миында тұр. Мидың құрылысын зерттеу керек. Неге мен жалқауланам деп. Сонан кейін мына жаман әдеттер, ол бақшадағы өсіп тұрған үлкен шөп сияқты. Сіздің айталық міне 1 гектар бақшаңыз бар деңіз. Сонда өсіп тұрған арам шөпті бір күнде жуып бітіре алмайсыз. Жулсаңыз қайтадан өседі. Тек жаман әдеттерді, жалқаулықты, күнде ертең істеймін деуді, қорқынышты, сондай нәрсенің бәрін жақсы әдетпен ауыстыру керек. Сіз айталық арам шөптің орнына бір керек жеміс еге бастадыңыз. Ананы жұлып тастап, орнына жақсы әдетті сіңірсеңіз ғана. Айталық, күнде сізді сағат 12-де жату сіздің жаман әдетіңіз. Соны күнде сағат 10:30-да жататын, қоңырау қойып қойдыңыз, оны 10:30-да жата қалатын жақсы әдетке айналдыру керек. Күнде таңертең сіз сағат 7-де көзіңізді тырнап ашып, жуынбастан тамақ ішпестен жұмысқа кетесіз. Соны күнделік сағат 5-те қоңыраумен тұрып, сумен жуынып, таңертең 1 сағат жұмыс істейтін жақсы әдетке айналдырыңыз. Жаман тамақ ішсеңіз, орнына тек қана жақсы тамақ ішетін жақсы әдетке айналдырыңыз. Сонда жаман әдеттен құтылу жолдарын іздеу, оны да интернеттен қарауға болады. Және де мен сіздерге нақты айтам, 20 жыл мен осындай психологиялық кітаптарды оқып, түрлі мамандардың еңбегін зерттеумен айналысып келемін. Неге десеңіз, менде де жалқаулық мол, өте көп болды. Осыны мен тек қана өзімді өзім танып, ғалымдардың, миды зерттейтін ғалымдардың, нейробиолог ғалымдардың еңбегін тыңдау арқылы көптеген жетістіктерге жеттім деп айта аламын. Енді соны елмен, халықпен бөлісу үшін мен 4 ай бойы таңертең ерте тұрып, 4:30-да тегін вебинарлар, осы сабақтар өткіздім. Соны тыңдаңыз, 1 рет емес, 10 рет, 20 рет тыңдап, соның ішіндегі тапсырмаларды орындасаңыз, сізде жалқаулықтан құтыласыз. Және де мен ол сабақтарды ықшамдап, тағы да жетілдіріп, қайтадан өткізе бастаймын. Тегін. Сондықтан ең басты кедергіні жеңу үшін ерік жігерді шыңдау. Қалғаны түгел элементарны. Біздің бизнес бастауға келген көптеген 100% көреді. Оңай ма? 2-1 жасай алама десек, аға оңай екен, 2-1 жасайды, анау жасап жатыр дейді. Бірақ біразы жасап, алдыға кетіп, кәсібін дөңгелетіп әкеледі, көбі жолда қалып қояды. Кінә біреу-ақ ерік жігердің жетіспеуі. Сондықтан біз сізге түгел жолын көрсетіп бере аламыз, есептеп бере аламыз. Қалғанын істеу өзіңізде. Ерік жігер шынықтырыңыз. Қазақстанда сияқты бай елде кедей қазақ болмау керек. Болашақтағы жерімізге, елімізге ие болу үшін біз кәсіптің иесі болу керекпіз. Ахмет Байтұрсын адамыз айтқандай, бізге қазаққа 3 нәрсе керек. Білімді болу керек, бай болу керек, күшті болу керек. Оған мына заманға тағы қосатынымыз 4-ші қазақтың және де адамның дені сау болу керек. Білімді болу үшін күнделікті кемінде 2-3 сағатыңды білім жинауға арнау керек. Оның ішінде кәсіп, бизнес жайлы білім. 2-ші, бай болу үшін кәсіппен айналысу керек. Күшті болу үшін бірлік керек. Біріңді қазаң, бір дос, көрмесең істің бәрі бос деп, бірімізге біріміз селбесіп, көмектесіп жүруіміз керекпіз. Ал күшті болу үшін, денсау болу үшін спортпен айналысу керек, жексенбі күні тауға шығу керек, таңертең ерте тұру керек, дұрыс тамақтану керек. Бай бақуатты болайық. Рахмет тыңдағандарыңызға, ағайын туғандарыңызбен бөлісе жүріңіздер.